Қадыр менде көрермен біз келе эфирдеміз. Бүгін қонағымыз студия төрінен шайға сеніше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Түркістан облысы Сарыағаш аудандық жұмыспен қамту орталығының директоры Динара Динашева ханым. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Жақсы, жақсы. Жұмысымыз жалпы сұхбатымыздың басын 2020-2023 жылдары мемлекеттік бағдарламаға өздерінің бағын сынап, грант ұтып алған азаматтардан бастасақ. Біздің мына Сарыағаш ауданы бойынша ұлттық жобаның екінші бағыты жаңа бизнес идеялар бойынша қайтарымсыз грантты 22-ші жылы 215 азаматқа бердік. 23-ші жылы осы наурыз айында бірінші легі өткен болатын. Сол жерде 27 азамат өзінің бизнес жоспары бойынша бағын сынап мақұлданған болатын комиссия тарапынан. Мына сол кісілерге біз қайтарымсыз грантты берген болатынбыз. Жалпы осы 2 жылда 238 азаматымыз осы қайтарымсыз грантты алып отыр. Грантты алған күннен бастап ол кісілер өздерінің бизнес жоспарлары бойынша кәсіптерін бастап, кәсіптен түскен табыстарын сол кәсіптің айналымына тағы да қосымша өздерінің қаражаттарын жұмсап, қазір кейіннен өздерінің кәсіптерін аяқтандырып, табысты кәсіп атанып отыр бүгінгі күнге. 22-ші жылы жаңа грант алғандар. 23-ші жылы грант алған, кеше ғана грант алған 27 азаматымыз кеше ғана кәсіпкер ретінде тіркеліп, өздерінің істерін енді ғана бастады. Ол кісілерге қағида бойынша 90 күн мүмкіндік берілген өздерінің істерін бастауға, өздерінің есептерін еңбек порталына белгілеуге мүмкіндік берілген. Міне 90 күннің ішінде ол кісілер өздерінің кәсіптерін дайындау істеріне қазір кірісіп отыр. Тамашынау, Саялы өңір тұрғындарына көбірек қай бағдарламамен жұмыс істеген қолайлы? Бізде ұлттық жоба негізінен үш бағытта іске асырылады. Бірінші бағытымыз қысқа мерзім кәсіпті оқыту, екінші бағытымыз жаппай кәсіпкерлік дамыту. Ол бағытқа жаңа бизнес идеялар бойынша қайтарымыз грант беріледі. Және де қазіргі жастарға беріліп жатқан 2,5% шағын несиелерді консорциумдарын береміз. Бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерлік негіздеріне қазір азаматтарымыз 14 күн онлайн түрде 7-8 сағат өздерінің білімдерін алып жатыр. Электронды цифрлы қолтаңба арқылы білім алады және де сол өздерінің жеке кабинеттеріне сертификаттар беріліп жатыр. Осы екі бағыт аясында айналысады. Үшінші бағытымыз тұрақты және уақытша жұмыс орындары. Тұрақты жұмыс дегеніміз осы ауданымыздың барлық жұмыс берушілер меншік нысанына қарамай бос жұмыс орындарын ұсынып жатады. Міне осы ұсынылған бос жұмыс орындарға бізге тіркелген жұмыс азаматтарды тұрақты жұмысқа жолдаймыз. Уақытша жұмыс дегеніміз ол жұмысқа қоғамдық жұмыс, әлеуметтік жұмыс орны, жастарға жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, 50 жастан асқан азаматтарымызға күміс шаш жобасы іске асырып жатыр. Сол азаматтарды осы бағыттарға жібереміз. Және де үшінші бағытта солтүстік өңірлерге өз еркімен қоныстандыруға өзіміздің тарапымыздан азаматтарға консультациялық агитациялық жұмыстарды жүргіземіз. Осы үш бағыт аясында жұмыс жасаймыз. Барлық бағыт аясында азаматтарымызға қолайлы, жаңа айтқан жас ерекшеліктері бойынша бізге келіп жатады, өздерінің лайықты таңдауларын жасайды. Біз ол кісілерге жолдамасын беріп жатырмыз. Ағымдағы жылы дәл осы кәсіпкерлік дамыту мақсатында грант бөлу бойынша қанша қаражат бөлінген болатын, қанша қаражат жұмсалды? Осы жылы бізге 150 азаматқа жоспар белгіленді. Республикалық бюджеттен 207 миллион қаражат бөлінді. Осы қаражат шегінде 2023 жылы 4 лек болып өтеді. Осы жылдың наурызында бірінші легіміз өтті, екінші легіміз осы мамыр айында басталды. Қазіргі таңда өтін тастаған азаматтарымыз комиссияда өздерінің бақтарын сынап жатыр. Қазіргі таңда қандай бизнес жобалары сіздерде тапсырыс беріліп жатыр? Бүгін осы екінші легте 706 азаматымыз өтін тапсырды. Сол өтіндердің ішінде көпшілік бағыты мал шаруашылығына сүт өнімдерін өндіру, мал бордақылау және де кондитерлік өнімдерді өндіру, шаштараз қызметтеріне бағытталып отыр. Сіздер енді комиссия барысында тексерісіз, бірнеше күн өткізесіздер, қарайсыздар, бақылайсыздар. Көбінесе қандай осы кәсіпкерлік түрлеріне басымдық бересіздер грант бөлу жағынан? Бұл жерде комиссия құрамы өздерінің бағалау, үкіметтің қағидасы бойынша бағалау парағы бойынша өздерінің дауыстарымен жаңағы үміткерлердің бизнес жоспарларын тыңдай отырып, өздерінің осы ауданға сұранысқа ие, өздерінің ісін бастап кете алатынына көз жеткендіктен бәрін қарап, өздерінің дауыстарын беріп мақұлдап жатады. Көбінесе бізде осы қызмет көрсету саласына, өндіріс саласына бағыт бұрып жатырмыз. Наубайхана өнімдерін өндіру және де ағаш тасы бойынша
сектарға көңіл бөліп жатырмыз. Өндіріс саласына көбінесе басымдық беріледі комиссия тарапынан. Осыған дейін осы қатарыңыз грант бойынша гранттар алып, ісін дөңгелетіп жатқан азаматтарға тексеріп, қолдау көрсетіп отыратын шығарсыздар, иә? Иә, мына гранттың қағидасында бір жыл жұмыспен қамту орталығы мониторингтеу қадағалау жұмыстары көзделген. Грантты қаржысын алған күннен бастап 90 күн ол кісілерге мүмкіндік беріледі өздерінің кәсіптерін бастауына. Бірінші жеке кәсіпкерін тіркейді. Тіркеп болғаннан кейін бизнес жоспарында ол кісілер кәсіпті бастау үшін жаңа құрал жабдықтарын ұсынып жатады. Сол құрал жабдықтардың жаңағы фискалды түбіртектерін бәрін растап 90 күннің ішінде порталға белгілейді. 90 күннен кейін ол кісілер өздерінің кәсіптерін бастап кету керек. Кәсіпті бастағаннан кейін оның бәріміз өзіміз жағымыздан қадағалап отырамыз. Бізде осы күнге дейін 20-шы жылы 4 азамат, 22-шы жылы 1 азаматымыз осы гранттың қаржысын алып мақсатты жұмсаған жайы бар. Бұл осы кісілерді аудандық сотқа талап арызбен жаңағы ұсынып, мәселесі қаралып, қазіргі таңда ол кісілер өздерінің гранттан алған қаржысын мемлекеттің несінен пайдасына қайтарып берді. Егер де осылай 90 күннің ішінде өз бизнесін ашпаған жандар қайтарып беру тиіс, иә? Ол кісілердің 91-ші күні ол кісілердің шарты орындалмаса, біз жұмысқа кірісуіміз керек, талап арыз дайындап, әрине сотқа береміз. Олар мақсатты жұмсау керек. Ол қайтарымыз гранттың бірінші талабы өз ісін бастап, жеке кәсіп ретінде тіркеп, өз істерін бастау. Егер де ол кісі ондай ниет болмаса, әрине ол кісі қаражатын қайтарады. Яғни қаражат бизнеске байланысты беріле ме? Әлде өзінің арнайы сомасы бар ма? Үкіметтің бекітілген өзінің сомасы бар. Осы жылы 1.380.000 теңге көлемінде алады. Сол көлемінде ол кісілер бизнес жоспарын жасайды. 1.380.000 кейбір кәсіптерге жете бермейді. Бірақ та ол кісілер өздерінің қаражатынан қосып жатады. Өздерінің көздеген кәсібін ол кісілер қосымша қаражатын жұмсай отырып, ашуға дайындап бизнес жоспарын ұсынады. Ол жерде қаражат екі түрінде көрсетіледі. Өзінің қаражат есебінен және де мемлекеттің беріп жатқан 1.380.000 теңге көлемінде көрсетіледі. Өзінің бизнес жоспарын ұсынып, ақшаны ұтып алғаннан кейін бизнесін ашады. Бизнесін ашып болғаннан кейін бір жыл сіздер тексересіздер, иә? Тексергеннен кейін бір жыл тексеріп болғаннан кейін банкротқа ұшырап жабылып қалса, ол кезде ештеңе болмай ма? Біз банкрот болмайтындай ол кісілерге сүймелі жұмыстарын жүргіземіз. Ол кісілер әуел баста кәсібін бастаймын деп бизнес жоспарын ұсынды, комиссияға келіп қорғады. Сондай ниетті, қабілетті кәсібін бастаймын деп тұрған жаңағы сондай азаматтарға комиссия мақұлдайды ғой. Комиссия тыңдау барысында шешім қабылдайды. Осы кісі өзінің мақсатына жетеді, кәсіп бола алады деген сияқты өздерінің талдауларымен ол кісілер мақұлдайды. Мақұлдаған кісілердің көбісі кәсіптерін бастап жатыр. Жаңа айтып өттім, 4 азаматымыз мақсат жұмсаған деп. Қалған кәсіп иелердің барлығы бүгін таңға табысты кәсіп иесі атанып, бүгінгі істерін дөңгелетіп жатыр. Анау кәсіби оқыту бар ғой сіздерде, қосымша кәсіпкерлерді сондай оқулар көбінесе қай сала бойынша, тігін бойынша ма, әлде тамақ өндірісі бойынша ма, қалай оқытылады? Иә, ұлттық жоба аясында бірінші бағытымыз қысқа мерзім кәсіптік оқыту деп аталады. Міне осы бағыт аясында біз жылда азаматтарымызды оқып жатамыз. Осы жылға жұмыс берушілердің өтімдері бойынша 4 мамандықты оқытуды жоспарлап отырмыз. Жеміс көкөніс өсірушісі, аспазшысы, электргаз бен дәнекерлеуші, электромонтер. Осы 4 мамандық бойынша азаматтарымызды жолдаймыз. Осы жылға 80 азаматты жоспарлап отырмыз оқытуды. Жергілікті бюджеттен 21 миллион қаржы бөлінді. Ол кісілерге 3 ай шәкірт ақысы беріледі. Ауылдық жердегі оқыған азаматтарға бір реттік жол ақысы, жатақхана тұру ақысы барлығын қосып 45 000 теңге көлемінде біз ол кісілердің қаражатын төлеп береміз. Осы мамандықты оқып болғаннан кейін жаңағы ауданның жұмыс берушілердің сұратуы бойынша оқытамыз ғой. Сол жұмыс берушілерге бұл кісілерді міндетті түрде тұрақты жұмыспен қамтимыз. Бұл оқу осы жылдың тамыз айында оқытуды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда біз бұл кісілердің жаңағы оқу орындарын оқытатын орындарды анықтап, тиісті жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Қазір ниеттілер бар ма тапсырып жатқан өзі? Иә, қазір бізде жоспарға сәйкес 80 азаматымыз жаңа айтқан 4 мамандық бойынша ниеттерін білдіріп отыр, өздерінің тиісті құжаттарын бізге ұсынды. Біз ол кісілерді жаңа тиісті деңгейде жаңағы осал топтары бойынша іріктеп
жаңа жұмысқа тіркелген де бар, немесе қабылдандыру бойынша естіп келгендер де бар. Барлығын есептерін жүргізіп, бүгін таңға ол кісілерді оқуға жіберуге дайынбыз. Алдағы уақытта бұл сан өсетін шығар, 80-нен ары қарай деген сияқты. Бізде жұмыс берушілердің өтінімі 80-ді құрады. Біз 80 адамды оқытамыз деп жоспарлап, жергілікті бюджеттен 21 миллионды қарастырып қойдық. Алдағы уақытта жұмыс берушілердің өтінімдері түсіп жатса, қосымша оқулар болады. Оны алда өзінің деңгейлерін ұйымдастыра береміз. Ал бүгін таңға 80 азаматты оқытамыз. Түсінікті. Мынау ауданда қазір қанша адам жұмыссыз болып тіркелген? Бізде осы жылдың 5 айында 2271 азаматымыз бізге жүгінді. Біз ол кісілерді жұмысқа тіркедік. Жұмысқа тіркеу барысында ұлттық жоба аясында жұмыспен қамту шараларына үш бағыт аясында ол кісілерге жұмысты ұсынып, біз жұмыспен қамтыдық. Қазіргі таңда бүгінгі күнге бізде қазір 602 азаматымыз жұмыссыз болып тұр. Қалған азаматтарымыз қысқа мерзімді кәсіпті оқытуға жаңа ниет білдірді. Қоғамда ақыл жұмысқа жолданды, жастар практикасына жолдандық. Өзінің тиісті бағыттары бойынша жолдап отырмыз. Жаңағы тіркелген 602 азаматымыз алдағы уақытта жастар практикасына баруды көздеп отыр, алғашқы жұмыс орындарына. Оның ішінде күміс жас жобасы бойынша бар. Ол кісілерді тіркеп қойып, жаңағы жұмыс тоқтата бермейді. 10 күннің ішінде біз ол кісілерді өздерінің мамандықтары бойынша, өздерінің таңдаған бос жұмыс орындары бойынша міндетті түрде жұмыспен қамтимыз. Осы тоқталып өтсек, жастар практикасы, қазір жастар практикасы ауылдарға жастар көп қажет болады деп жатады, иә? Осы жастар практикасымен келіп жұмысқа орналасып жатқан жастар қаншалықты бар? Бізде жастар практикасы аудандағы жастар бұл бағыт бойынша кеңінен біледі. Ауданда бізде жастар орталығымен біргелесіп, осы жылдың 5 айында біз ауылдық округтердегі елді мекендерге барып, өзіміздің осы жастар туралы бағытымызды, қазір жастарға арналған 2,5% шағын несиеміз бар. Міне солар туралы кеңінен агитациялық жұмыстарды жүргіздік. Қазір осы жүргізудің арқасында 215 жастарымыз бүгін таңға өздерінің мамандықтары бойынша қазір жұмыс берушілер тәжірибе алып жатыр. Шағын несие бойынша 32 азаматымыз өздерінің бизнес жоспарларын дайындап 5 миллион теңге көлемінде ұсынды құжаттарын. Ол кісілер облыстық комиссияға ұсынылды. Комиссияда өздерінің бизнес жоспарын қорғау арқылы осы ауданымыздың 21 азаматы жастарымыз шағын несие алып отыр. Қазіргі таңда өздерінің істерін бастауға кірісіп кетті. Көбінесе қандай сала бойынша ұсынып жатады жастар? Осы шағын несие бойынша 21 адамымыздың 14-ті жаңағы мал шаруашылығы саласы болып отыр. Сүт өнімдерін өндіру, малды жаңа көбейту, ортақылау, осы сала бойынша бет бұрып отыр. Қалғандары қызмет көрсету, жаңа өндіріске бет бұрып отыр. Сабын өндірісі және де жаңа наубайхана цехын ашуға көздеп отыр. Қазір бізде жастардың жағынан шағын несие алуға өте ынталы болып жатыр. Жалпы жоспар, биылға құрылған жоспар осы жастар практикасы бойынша қанша пайызға дейін орындалды? Бізде осы жылға ұлттық жоба аясында ауданымызға 9824 жоспар берілген болатын, бағана айтқан үш бағыт бойынша. Осы жылдың 5 айында біз 4798 азаматты жұмыспен қамтып, 48,8% яғни 50%-ға жуық жоспарымызды орындап отырған жағдайымыз бар. Алдағы уақытта өздерінің кезең-кезең бойынша біз жоспарларды орындап шығамыз. Жылда берілген межені 100%-ден асып орындап жатырмыз. Орындалмай қалған жоспарымыз жоқ, өйткені біздің аудан үлкен аудандардың бірі, халық көп. Жұмыстар да бар, өзін өзін жұмыспен қамтып жүрген азаматтарымыздың тұрақты жұмыспен қамтылғысы келеді. Міне осындай азаматтардың арқасында біз барлығын жұмыспен қамтып, межені орындап жатырмыз. Одан бөлек алғашқы жұмыс орны деген бағдарлама бар, иә, сіздерде? Иә, бар. Бұл қалай жүзеге асып жатыр бағдарлама? Бұл бағдарлама негізі жастарға арналған. 35 жасқа дейінгі жастар, орта білімді болсын, мамандығы бар болсын, жоқ болсын, осы кісілердің қатысуға мүмкіндігі бар. Ол кісілердің жаңағы осы күнге дейін өздерінің атында міндетті зейнетақы жарнасы расталмау керек. Жұмыс істемеген болу керек мүлдем. Әрине 35-ға дейінгі жастарымыз қарап отырмай жұмыс істеп қойған жағдайы бар. Біз мектепті бітіріп, жаңағы оқу орнына түсе алмай қалған немесе жұмыс таппай жүрген жастарымыз өте көп. Сол кісілерді ауданымыздың мектептерімен біргелесіп, жастар орталығының мамандарымен біргелесіп, осындай қиындық көріп жүрген жастарды
жаңғы алда арлап жүрген кезде бізге ниет білдірді. Міне осы кісілерді бүгінгі күнге 60-ын орналастырды. Негізі осы жылға 91 жоспарланған, соның 5 айда 60 азаматын біз жұмысқа жайғастырдық. Алда уақытта қалған азаматтарды жайғастыратын боламыз. Бұл жастарға өте үлкен мүмкіндік. Білім ала алмай жүрген жастарға өте әсіресе үлкен мүмкіндік. Жастардың тарапынан бұл бағытқа өте ризашылығын білдіруде. Ол кісілерге үміт пайда болып жатыр. Көздері жаңа ашылып, қоғаммен араласып, алда уақытта өзінің бір қандай да бір мамандық иесі болғысы келіп, жаңа оқу орындарға түсуге ниеттерін де білдіріп жатыр. Тек жастарды ғана емес, қазір үлкен жастан, яғни зейнет жасына жақындап қалған азаматтарды да жұмыспен қамту қаралып жатыр, иә, сіздерде, яғни күміс жас жобасы. Бұл жоба қалай қазіргі таңда атқарылып жатыр? Бұл жоба 2022 жылы пилоттық режимде іске асырылды ауданымызда. 22 жылы 6 50 жастан асқан азаматтар жұмыспен қамтылған жағдайымыз бар. Ол кісі осы жоба өте сәтті өтті. 50 жастан асқан азаматтарға өте бір үлкен мүмкіндік жұмысқа орналасуға. Ондай жастағы азаматтар, өздеріңіз білесіздер, жұмысқа орналасу өте қиын. Міне осыларды ескере отырып, осы күміс жас жобасына 23 жылы көптеген азаматтарымыз ниет білдірді. Өздері келіп бізге жұмысқа тіркелді. Өздері жаңағы осындай қызмет істегісі келетінін айтып, бізге ниеттерін білдірді. Осы жылы бізде 168 жоспарланған күміс жас жобасына, бүгінгі таңға 160-ын жолдап отырмыз. 8 азаматымызда жұмысқа тіркелген, алда уақытта тиісті жұмыс берушілеріне жолдамасын береміз. Осы енді зейнет жасын жақындап қалған азаматтарды көбінесе қандай салалар бойынша жібересіздер, және де көбінесе кәсіпкерлер тарапынан алынады ғой, иә? Қандай шаруашылық түрлеріне қабылдайды? Түсіндім. Бізде ауданда меншік нысанына қарамай, барлық жұмыс берушілер күміс жас жобасына өтімдер беруге болады. Мектептердің, бөлімдердің, жауапкершіліктері, серіктестердің, жеке кәсіпкерлердің, өндіріс кооперативтердің, көптеген жұмыс берушілердің өтімдер түскен, бағана айтқан барлық салалар бойынша. Ол кісілер енді жасы 50-ден асқаннан кейін көбінесе олардың денсаулықтары жоқ. Әрине ол кісілер үлкен ауыр жұмысқа жарамайды. Ол кісілер жеңіл-желпі жұмыстарды көбінесе сұрайды. Вахтерлық жұмыс, отырып істейтін жұмыс. Біз сол кісілердің талаптары бойынша жаңа жұмыс берушілерден түскен өтінімдерді жіберіп отырамыз. Арасында қиын жұмыстар да бар. Ол вакансиялар қазір бос болып тұр. Оған ниет білдірген азаматтарымыз жоқ. Басқа жаңа жұмыс берушілерден жеңіл жұмыс түсіп жатқанда 50-ден асқан азаматтарымыз күтеді. Сол күтуіне қарай біз оларды жұмысқа орналастырдық. Өздерінің денсаулықтарына қарай, өздерінің талап тілектеріне қарай біз жолдаймыз. Мәжбүрлі түрде жолдау жоқ, өздерінің таңдаулары бойынша. Мына мемлекеттік бағдарламаларды халық арасында насихаттау қалай жүргізіліп жатыр? Бізде ұлттық жоба аясында үш бағытты кеңінен насихаттау жұмыстарын жүргізгенбіз. Біз жыл басталғанда өзіміздің халықты жұмыспен қамту орталығының әлеуметтік желісіне, ауыл әкімдіктердің әлеуметтік желісі бар, аудандық әкімдіктің әлеуметтік желісі бар. Бірінші сол жерге өзіміздің жылда өзгеріске жаңағы өзгерген бағыттарымыз болады ғой, солар бойынша мәліметтер жариялап жаңағы кеңінен түсіндіреміз. Өзіміздің телеарналары бар, газеттеріміз бар, соларға үлкен көлемде мәліметтерімізді жариялаймыз. Барлық бастан аяқ қалай іске асырылады бәрін көрсетеміз толыққанды. Жаңа айтып өттім, осы жылдың 5 айында 5 рет ауыл әкімдіктерге барған болатынбыз. Сол жерде де айтып өттік, арнайы телеарнамен бірге барып түсіріп, және де сол ауыл әкімдіктердегі ғимараттың өзіне, және де халық көп шоғырланған орталарға ұлттық жобаның үлкен баннерлерін ілдік. Бізде агитациялық жұмыстары кеңінен жаңа тараған, халық біздің бағытымыз туралы жақсы біледі, білмей қалған деген адамдарымыз жоқ, кеңінен тараған деп айта аламын. Көбінесе осы қай ауылдар белсенді осы жұмыспен қамтуға келіп, өздерінің өтініштерін тастап, сіздерден жұмыс керек деп келетін? Бізде ауданымызда Сарыағаш қаласында, Құркелесте, Жібек жолын ауыл әкімдігінде халық өте көп шоғырланған үлкен ауылдардың бірі. Міне сол ауылдардан өздері бізге келіп жатады. Осындай бағытқа барғым келеді. Осы бағыттарды газеттен оқыдым, телеарнадан көрдім деген сияқты өздерім мағлұматтармен біліп келеді. Осы үш ауылды белсенді деп айта аламын. Қалған ауылдағылар да белсенділік танытады. Ол кісілер де өзінің тарапынан жұмыспен қамтығысы келеді. Осы үш ауылды халықтың көп шоғырланғанына байланысты көптеп келіп жататын жайлары бар.
Түсінікті. Мынау қазіргі таңда пилоттық жоба жүргізіліп жатыр, иә? Облысымызда осы қайтарымсыз грант бойынша белгілі бір сала бойынша ғана таңдап алынып, сол саланы дамыту бойынша қазір қалай жүргізіліп жатыр Сарыағаш ауданында? Иә, бізде осы жылдар бойы қайтарымсыз грант беріп жатты ауданға. Кәсіп иелері осы ауданның әр ауылынан ашып жатады. Бір ауылдан екі адам алады, бір ауылдан бір адам алады дегендей. Өздерінің әртүрлі салалар бойынша ол кісілер әр жерде айналысқандықтан өздерінің өндірген өнімдерін мына аудан тарапынан көрсете алмай қалған жайлары бар. Осыны ескере отырып, мына облыс әкімінің тапсырмасы бойынша біз өзіміздің аудандағы Жартытөбе ауылдық округінің Төңкеріс елді мекенінде құлпынай өсіру жобасын біз таңдап алдық пилоттық ретінде. Бүгінгі таңға осы жылдың екінші легіне сол 40 азаматымыз өтінімдерін тапсырды құлпынай жобасы бойынша. Қазір комиссияның қарауында, олар әрқайсысы өздерінің күндері бойынша кіріп бизнес жоспарларын қорғап жатыр. Осы кісілер грантты алғаннан кейін өздерінің ұсынған бизнес жоспарлары бойынша сол елді мекенде құлпынайды 40 адам бір уақытта бір мезетте егетін болады. Маусым шілде айында дайындау жұмыстары, егу жерлерін дайындау, көшеттерін дайындау жұмыстарын жүргізеді. Тамыз айында сол құлпынайды егеміз. 7 ай көлемінде іске асырады деп болжамдап отырмыз. Бұйыртса 24-ші жылдың ақпанында осы 40 азаматымыз өздерінің 20 соттық жер бойынша құлпынайларын егіп, осы ауданның бір елді мекенінде қаншама құлпынайларымыз өндіріліп, өздерінің кәсіптерін бастайтын болады. Бұл өте жақсы жоба деп есептеп отырмыз. Себебі біз өзіміздің ауданымыздың әлеуетін көрсете аламыз бір уақытта, және де сол ауылдың, елді мекеннің әлеуметтік жағдайын, экономикалық жағдайын дамыта аламыз. Сол 40 адамның ішінде 25-і атаулы әлеуметтік көмек алушылар. Ол кісілер жаңағы атаулы әлеуметтік көмектен шығарылып, сол ауылдың кедейлік деңгейі біршама төмендейтін болады. Бұл жердегі барлық әлеуметтік экономикалық мәселе қамтылған. Иә, қазір енді атаулы әлеуметтік көмек алады деп жатырсыз, ол кісілер аз қамтылған отбасылар болған дейін оларға алдын ала кәсіптік оқыту болып жатыр ма? Көрсетіп, мысалы, осы құлпынайды өсіру бойынша, баптау бойынша деген сияқты. Иә, 22-ші жылдың қазан айынан бұл жобаны іске асыру бізде жоспарланды. Осы күннен бастап біз сол елді мекенді таңдадық. Сол елді мекенде құлпынай өсіруге жаңа тәжірибесі мол азаматты таңдап, біз сол жердегі 40 адамды біз іріктеп алдық. Ол жерде көптеген адамдарға біз ұсындық, сол жерде өзі осы құлпынайды өсіруде бағын сынап, осы құлпынайды өсіре аламын деген 40 адамдардың өздері ниет білдірді. Біз ол кісілерге құлпынайдың барлық қиыншылықтарын, табысты жолдарын, кемшілік жолдарын бәрін көрсеттік. Сол көрсеткеннен кейін олар істейтініне көзі жетіп, ниеттеніп келген азаматтарымыздың бірі. Ол кісілер ниеттеніп болғаннан кейін жаңағы осы ұлттық жобаның екінші бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамыту бойынша бастау бизнес жобасы бойынша олар 14 күн 72 сағат өздері оқыды. Сертификатын алғаннан кейін бизнес жоспарларын дайындады. Өзі ауданда Атамекен палатасында бизнес жоспар дайындайтын сүйемелдеу бөлімі бар. Сол сүйемелдеу бөлімдеріне жүгініп өздерінің бизнес жоспарларын ұсынды әрқайсысы. Бизнес жоспарын дайындап болғаннан кейін осы екінші лектің басталуын күтті. Осы жылдың 15-ші мамыры мен 26-ші мамыр аралығында жаңа порталымыз ашық болды. Жаңа айтқан 40 азаматтарымыз өздері өтінімдерін тастады электронды цифрлық қолтаңбасы арқылы. Өтінімдер түскеннен кейін өзі кезек-кезек бойынша комиссия күні айқындалып, жаңа олардың телефондарына хабарландыру жібереміз. Сол күндері бойынша комиссия қазір кіріп, бизнес жоспарларын қорғап шығып жатыр. Қорғап шығып болғаннан кейін 1.380.000 теңге көлемінде қаржысын береміз. Маусым айының осы айдың соңында қаражат алғаннан кейін бағана айтқандай іске кіріседі. Түсінікті. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қапты. Осы көрермендерге айтар салғас тілегіңіз болса? Осы сәтті пайдаланып, осы облыс тұрғындарына, өзімнің аудан тұрғындарына еліміз тыныш болсын, аман болыңыздар. Әрқашанда денсаулықтарыңызды күтіңіздер, еңбек етуден аянбаңыздар. Еңбек еткен жерде табысты болады, ауызбіршілік болады. Осындай белсенділікке шақырам. Тамаша. Бізге келіп осылай сұхбат бергеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Аман болыңыз.